Сәлеметсіздер ме 11 сынып, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Достарыңызбен бөлісіңіздер видеоны. Оқыған сұрақтарының жауаптарын жалғасып, бүгін енді соңғы видео 20 сұрақтың жауабына тоқталамын. Тәуелсіз Қазақстан экономикасының көмірсутектер экспортына едәуір тәуелділігі 20-шы ғасырдың бірінші жартысындағы аяқталды. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Өз жауабыңызды дәйектермен дәлелдеп келтіріңіз. Яғни экспорттау дәуірі бірінші аяқталды жоқ, әлі де аяқталған жоқ, жалғасуды Қазақстанда. 72-ші көші-қонудың табиғи циклдері қазақтардың мәдени генетикалық кодтың бір бөлігі. Бұл тұжырыммен келісесіз бе? Өз жауабыңызды дәйектермен дәлелдеп келтіріңіз. Яғни ұлттық код деген не дегенде, яғни Қазақстанның жаңағы салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, тілін, мәдениетін біз сақтап қалу керекпіз. Сонда біз ғана қазақтың жаңағы генетикалық коды, яғни мемлекет жойылмайды. 73. Ресей империясы қазақ балаларының патша үкіметіне адал шенеуніктердің даярлау мақсатында оқытқан деген пікір бар. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Өз жауабыңызды кем дегенде екі дәйек келтіріңіз. Мен бұл көзқараспен келісемін. Қазақ зиялыларының көптеген өкілдері орыс мектептеріне оқып, кейін патшаға адал болды. Алаш орда қатысушылары тамаша үлгі болып табылды. Мұхамеджан Танышбаев, Алихан Бөкейханов, Қаля және Жаханджа Досмұхамедов, Санкт-Петербургта Садық Аманжолов, Қазанда Алихан Ермеков, Томскіде және тағы басқалар олар негізінде заң факультеттеріне оқыды. Яғни көптеген адамда бюрократия және жоғарғы деңгейдегі шенеуніктер үшін оқыды деген білдіреді. 74 КСРО-ның 1924-30 жылдардағы 97 жылдарда конституцияларда КСРО-ның федералды мемлекет деп жарияланды. Бірақ іс жүзінде кеңес одағы унитарлы мемлекет болды деген пікір бар. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Өз жауабыңызды кем дегенде екідейпен дәлел келтіріңіз. Жоқ, бұл тұжырымды қате деп санаймын. Сол кезде елдер біртұтас жүйе басқарса да мемлекет біртұтас емес, федералды болды. Барлық республикалар автономияға ие болды және де әркімнің өз конституциясы болды. Билік, жоғары билік бәрін басқарғанына қарамастан өз заңдары болды. 20-шы ғасырдың Қазақстан халқының этникалық құрамының өзгеруіне негізгі кезеңдерін анықтаңыз. Әр кезеңнің ерекшеліктерін сипаттаңыз. Өз жауабыңызды кем дегенде екі дәйекпен дәлел келтіріңіз дейді. 76. 20-шы ғасырдың басы Азия мемлекеттері үшін ояну дәуірі болып табылды. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Иә, менің ойымша бұл тұжырым дұрыс. 20-шы ғасырдың басында Гандидің басшылығы ұлт-азаттық қозғалыстары басталып, Жапонияның қуатты державаға айналуы басталды. Иран сонымен бірге Ұлыбританиямен дипломатиялық және сауда қатынастарын орнатты және де ұлттық лигасына кірді. Қытай өзінің республика деп жариялап, аумақ үшін Жапониямен соғыс бастайды. Осы процестердің барлығы сол кездегі әлемдік аренада үлкен назар мен ахуалға келді. Ал бүкіл Азия аумағында қайтымсыз тарихи өзгерістер әкелді. 77. Тілді шетелдік сөздермен шұбарламай, тіл тазалығын сақтау керек. Өткен шетел сөздері басқа этностардың мәдениетін ерекшелігін кодтық ақпаратын таратады деген пікір бар. Сіз бұл кесіме келісесіз бе? Келісемін. Тіл ұлттық қазына, тіл біздің өткеніміз, бүгінгіміз, болашағымыз. Қарым-қатынас тәсілі және де өркениеттің дамуындағы қозғаушы күш. Өкінішке орай қазіргі уақытта көптеген заманауи тұрғындар өз тілдерін немқұрайлықпен қабылдайды. Өйткені олар тіл туралы аса ойланбайды. Адамдар ана тілін қорғау керек. Мүмкіндігінше аз жаргон, шетел тілдерін алынған сөздерді қолдану тіл мәдениетін сақтау қажет. Менің ойымша тілдің тазалығын сақтаудың бірінші себебі тарих фактор. Әрине тіл ол көптеген ғасырлар бойы біздің қолымызда болып, бүгінгі күнге дейін тіліміз белсенді дамып келеді. Бірақ белгілі бір дәрежеде бұл құбылыс түсініспеушіліктер мен тіпті тілдік қақтығыстарын туындыруы мүмкін. Жоғарыда айтылғанда тілдің белсенді дамуы әрдайым жағымды болмауы мүмкін, керісінше тіпті жақсы нәтиже бермейді. Мысалы, қазір қандай да бір мәтіндерді қазақ тілінде аудару өте жиі проблема туындайды, өйткені әр ұрпақ өкілдері қазақ тілін әртүрлі оқыған. Бұл кейбір сөздердің ұмытылуына, сонымен қатар ағылшын тілімен көптеген ауыстыруына әкелді. Әрине 21-ші ғасырда жаһандану тармағында әрбір халық жаңа мәдениетті тек позитивті түрмен қарсы алуы қажет. Бірақ адам әрқашан өз тілін ұмытпау жөн. Әсіресе жасөспірімдер секілді ана тілін мазақтаудан ластауынан бас тарту. Президентіміз өзі жаңа реформалардың тілге сай көптеген шараларды жасауда. 78. Ресей империясының қазақ даласында әкімшілік реформаларын көшпелі шаруашылықтың құлдырауында алып келдеген пікір бар. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе?
бұл жауаптарыңыздан. 79. Патшалық Ресейдің отарлық саясатының бағыттарының бірі Қазақстан аумағында жіберілген ғылыми және әскери экспедиция болды деген пікір бар. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Иә, келісемін. Ресей ғалымдары Қазақстанда өлкенің отарлық иелігі мүддесіне қарай жұмыс істеді. Мысалы, Қырғыз Қайсақ экспедициясын құрудың бастамашысы Кирилов Қырғыз Қайсақ және Қарақалпақ ордалары туралы түсінік атты іргелі еңбегін қалдырды. Онда қазақ және қарақалпақ жерлері табиғи жағдайларды пайдалы қазбалар мен сауда жолдары ежетекілер сипаттаған. Ол Ресейдің Орталық Азия халықтарымен және де қазақтармен сауда экономикалық байланыстарды орнату мүмкіндігі деп пайдаланған дәлелдеді. 18-ші ғасырда Ресей жасаған Қазақстанды кешенді зерттеудің алғашқы әрекеттері Ломоносовтың есімімен байланысты. Ол өлкеге ғылыми экспедиция ұйымдастырудың және оның географиялық карталарын жасаудың бастамашысы болды. 1768-74 жылдары Қазақстанға осындай экспедициялардың бірі академик натуралист Палас басқарды. Экспедиция бағыты солтүстік және солтүстік шығыс Қазақстан жерлеріне өтті. Бұл экспедиция нәтижесі оның үш бөліктегі Ресей империясының әртүрлі провинцияларына саяхат атты еңбегі болды. Қазақ халқының тарихи мен этнографиясы туралы құнды материалдар қамтылды. 80-ші сұрақ. Кеңестік кезеңде жетістіктердің бірі халыққа білім берудің жедел дамуы болып саналады. Сіз бұл тұжырыммен келісесіз бе? Өз жауабыңызда дәйектер мен дәлелдер келтіріңіз. Яғни келісемін. Кеңестік режимнің сөзсіз жетістіктерінің бірі халыққа білім беру жүйесін дамыту және үздіксіз халықты сауаттылыққа үйрету болды. Яғни 1900 дамыту және үздіксіз халықты сауаттылыққа үйрету. Яғни 1918 жылы бірыңғай еңбек мектебі туралы декларация және де бірыңғай еңбек мектебі туралы ереже қабылданды. Онда кеңестік білім беру жүйесінің негізгі принциптері жарияланды. Ақысыз ұлдар мен қыздарды бірлесіп оқыту, технологиялық пәндерді оқытудың шығару, жазаның барлық түрлерін жою, мектептің өзін өзі басқару, барлық мектептер екі кезеңге бөлінді. Бірінші 8-13 жаста балалар үшін және екінші 13-17 жаста балалар үшін медреселерді, мектептерді мен орыс қазақ мектептерінің кеңестік мектептерге айналдыру бойынша белсенді жұмыс басталды. Азамат соғысының соңына қарай Қазақстанда 144,000 оқушыдан тұратын 2410 мектеп жұмыс істеді. Оның 31,000-ы қазақтар болды. 81-ші. Заманауи қазақ әдебиетінде социалистік Ресейдің бұрылмас ережелерінен толықтай бас тарту, идеологиясыздандыру, өмір құлбыстарына тарихи тәсілді тереңдету, алдыңғы қатардағы ұлт мүддесін шығару тән. Сонымен бірге көптеген қазақ жазушылар стиль мен эксперимент еркіндігі үшін күресуде. Сіз бұл тұжырыммен келісесіз бе? Өз жауабыңызды бірнеше дәйектер мен дәлелдер келтіріңіз. 82. Дала тайпаларының әскери демократиялық көсемдерінің түрінде дамуының ең жоғары деңгейіне жетті. Бұл келісіммен келісесіз бе? Тұжырыммен өз жауаптарыңызды жазсам. Батыс мәдениетінің саналы түрде жүзеге асырудың қазақ даласының болашағын көремін. Сіз Әлихан Бөкейхан тұжырымдамасымен келісесіз бе? 84. Дала өркениеті этностан тыс сипатқа ие болды және қандай да бір халықпен, этноспен немесе белгілі бір дінмен байланысты болмады. Бұл пікірмен келісесіз бе? 85. Олар дәуірінен орта ғасырға дейінгі дала өркениетінің барлық мәдениеттері сабақтастыққа ие және бірыңғай тарихи процесті құрайды деген пікір қалыптасқан. Сіз бұл тұжырыммен келісесіз бе? Әрине, сабақтасты себебі қола дәуірінде бастап адамдар темірді игере бастады. Яғни қола пайда болды, мыс, ең жұмсақ металл мыс пайда болды. Орта ғасырға дейінгі толыққанды дамып қалыптасты. 86. Ұлы дала көшпелілердің мемлекеттілігіне соның ішінде қазақтарға биліктің хан билер халық үштігі тән. Біз бұл тұжырыммен келісесіз бе? Өз жауаптарыңызды жазатын боласыздар. 87. Кеңестік қазақ автономиясының жариялануы және де оның одақтық республикаға өтуі Қазақстан тәуелсіздігі қалыптасуының маңызды тарихи кезеңдеріне айналды. Сіз бұл тұжырыммен келісесіз бе? 88. Көшпенді әлемдік тарихи үдерістерінің барысына елеулі әсер етті. Бұл тұжырыммен келісесіз бе? Келісемін. Көшпенділердің әлемдік өркениетке қосқан үлесі зор деп сенім айтуға болады. Евразия мемлекеттерінің бір бөлігін көшпенділер немесе олардың қатысуымен құрады. Көшпенділер өздері ешқандай діндерін құрған жоқ, бірақ буддизм, христиандық, исламның таралуына ықпал етті. Әскери істерді олар төңкеріс жасап, қадақ пен атқыштан зат атуды бүкіліне таратты. Жаулап алулардың нәтижесінде көшпенділер барлық теңіз және де құрлықтағы сауда жолдарын басқарды. Гумилев көшпенділер мәдениетінің өзінің 3000 жылдық тарихына жерорта теңізі мен қиыр шығыс
халықтарына қарағанда шығармашылық эволюция ұшырады деп санайдым. Евразия сахарасындағы көшпелердің бұл өргеді біздің дәуірге дейінгі 11-ші ғасырдың басынан бастап біздің дәуірге дейінгі 18-ші ғасырға дейінгі жетелейді. Гумилев еуразияшылық идеясын ұстанды. Ол шығыс пен батыста сонымен бірге әлемнің төрт құрлығында орналасқан Орта Азия, Византия мен Персияны, Үндістанмен және де Қытаймен біріктірген дәл көшпенді әлемнің үндесі. 89. Салт-дәстүрлер қазақ халқының рухани және адамгершілік құндылықтарының көрінісі болып табылды. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Әрине келісеміз, яғни бұл құндылық жоғалмау керек. Қазақ халқының себебі әр ұлттың өзінің салт-дәстүрі, рухани және де адамгершілік құндылықтары бар. 90. Соңғы сұрақ. Отырықшы және көшпелі халықтың арасында тығыз экономика және мәдени өзара байланыс болды. Сіз бұл туралы не ойлайсыз? Көшпелі және жартылай көшпелі шаруашылық өнімдері дала еңбеккерлерінің қажеттіліктеріне қанағаттандыра алмады. Сондықтан көрші, отырықшы егіншілік аймақтарымен, соның ішінде қала тұрғындарымен тауарлы шаруашылық байланыстарға жеткілікті қажеттілікті туындады. Сонымен қатар мәдени және дүниетанымдық құндылықтармен алмасу болды. Сондықтан Қазақстан аумағында және онымен шектес елдерде елден екі шаруашылық мәдени типтің қалыптасу үшін алғышарттар қалыптасты. Бірінші түрі көшпелі мал шаруашылығы Қазақстан аумағының басым бөлігіне таралған және негізінен мал шаруашылығының өнімдері берілдірген. Екінші түрі отырықшы ауыл шаруашылығы оңтүстік аймақтарда кең таралған. Оған қалалар, қалалық елді мекендер, суару жүйелері қолданылған екінші және өнердің болуы тән. Оқушылар біздің осымен емтихан, мемлекеттік емтихандағы сұрақтардың жауаптары тоқталды. 90 жауаппен аяқтаймын. Жақсы дайындықпен дайындалып, 5 деген бағаға тапсырыңыздар. Сәттілік! Осымен бізде емтихан сұрақтарын талдап болдық.